Сәлеметсіңдер ме оқушылары? Қазақ тіл сабағы 2 сынып. Күнделікті сабақтарды үзбей жіберіп алмас үшін каналға міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. 4-ші сабағымыздың тақырыбы у дыбысының дауысты және дауыссыз болып айтылуы. Бүгінгі сабақта у дыбысының дауысты және дауыссыз болып айтылу ерекшелігін есімізге түсіретін боламыз. 13-ші жаттығуда кесте берілген, кестедегі сөздерді оқимыз. Бірінші бағанда дауысты у дыбысы берілген. Сурет, елу, сусын, шуақ деген сөздерде у дыбысы дауысты дыбысқа жатады. Келесі екінші бағында дауыссыз у дыбысы берілген. Оларға мынадай сөздер жатады. Дәуіт, егеу, әуен, бауырмал, уық деген сөздерде у дыбысы дауыссыз дыбысқа жатады. Енді төмендегі тапсырмаға назар аударамыз. Сөздердегі у дыбысының қандай жағдайда дауысты, қандай жағдайда дауыссыз болатыны туралы топта қорытынды жасап көр. Жасаған қорытындыңды төмендегі мәліметпен салыстыр дейді. Сөздердегі у дыбысы дауыссыз дыбыстан кейін келсе, онда ол дауысты у дыбысы болады. Мысалға, сурет деген сөзде сурет деп буынға бөлеміз. Сол кезде с дыбысы дауыссыз дыбыс болғандықтан, одан кейін келген у дыбысы дауысты дыбысқа жатады. Келесі сөздердегі у дыбысы дауысты дыбыстан кейін келсе, онда ол дауыссыз у дыбысы болады. Мысалыға, егеу деген сөзде егеу, е дыбысы дауысты дыбыс болғандықтан, одан кейінгі келген у дыбысы дауыссыз у дыбысына жатады. Енді осы біздің жасаған қорытындымызды төмендегі мәліметпен салыстырайық. Дауыстыдан соң және сөз басында дауыстыдан бұрын келген у дыбысы дауыссыз болады. Мысалыға, әуежай, уақыт, сәуле деген сөздерде у дыбысы дауыссыз у дыбысына жатады. Келесі, дауыссыздан соң және сөз басында дауыссыздан бұрын келген у дыбысы дауысты болады. Мысалыға, сусын, елу, улап, шулап. Сусын деген сөзде с дыбысы дауыссыз дыбыс болғандықтан, одан кейінгі келген у дыбысы дауысты дыбысқа жатады. Мінекей оқушылар, осы ережені міндетті түрде есімізде сақтап аламыз. Сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. 14-ші жаттығуда мәтін берілген, мәтінді түсініп оқимыз. Сәуле өздерің сияқты 2 сынып оқушысы. Ол сәнді киінгенді ұнатады. Әсіресе қуыршағына түрлі киім таңдап, әдемі киіндіргенді жақсы көреді. Бүгін қуыршағына қазақтың ұлттық киімін кигізбекші. Бірақ бас киім таңдауда қатты қиналды. Ол ойлана келіп қуыршағына сәукеле кигізді. Енді оқушылар осы мәтінге қатысты тапсырмаларды орындаймыз. Сәуле қуыршағына қандай ұлттық бас киімді кигізді? Болжап көр. Төменде бізде нұсқалар берілген. Бірінші тақия дейді. Екінші бөрік, үшіншісі тымақ, төртінші суретте сәукеле берілген. Яғни сәуле қуыршағына ойлана келіп сәукеле кигізді. Келесі тапсырма. Мәтіннен у дыбысы бар сөздерді теріп жаз. Олардың қайсысы дауысты, қайсысы дауыссыз екенін анықта дейді. Мәтіндегі у дыбысы бар сөздерге сәуле, оқушысы, қуыршағына, тағы қуыршағына, таңдауда деген сөздер жатады. Бұл жерде дауысты уға жататын сөздерге оқушысы, қуыршағына деген сөздер жатады. Себебі оқушысы дегенде қ дыбысы дауыссыз дыбыс болғандықтан, одан кейінгі келген у дыбысы дауысты дыбысқа жатады. Дәл сондай қуыршағына деген сөзде де қ дыбысынан кейін келген у дыбысы дауысты дыбысқа жатады. Дауыссыз у дыбысына сәуле, таңдауда және сәукеле деген сөздер жатады. Себебі сәуле деген сөзде ә дыбысы дауысты дыбысқа жатқандықтан, одан кейінгі келген у дыбысы дауыссыз у дыбысына жатады. Одан кейін таңдауда деген сөзде а дыбысы дауысты дыбысқа жатқандықтан, одан кейінгі келген у дыбысы дауыссыз у дыбысына жатады. Келесі сәукеле деген сөзде ә дыбысы дауысты дыбысқа жатқандықтан, одан кейінгі келген у дыбысы дауыссыз у дыбысына жатады. Сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. 15-ші жаттығуда мәтін берілген, мәтіннен у дыбысы бар сөйлемдерді көшіріп жаз. Дауысты у дыбысының асын бір сызықпен, дауыссыз у дыбысының асын 2 сызықпен сызамыз. Ал енді оқушылар, алдымен мәтінді оқып алайық. Бұйымдарды кестемен әшекелеу ұлттық қолөнердің бір түрі. Қазақ халқының кесте тігу өнері алуан түрлі. Солардың бірі кестемен қамзол, белдемше, тақияны безендіру. Мұндай өнерге қыздарды кішкентай кезінен бастап үйретеді. Енді оқушылар осы оқыған сөйлемнің ішінен у дыбысы бар сөйлемдерді дәптерімізге әдемілеп көшіріп жазып аламыз. Оған мына төмендегі сөйлемдер жатады. Бұйымдарды кестемен әшекелеу ұлттық қолөнердің бір түрі. Қазақ халқының кесте тігу өнері алуан түрлі.
Солардың бірі кестемен қамзол, белдемше, тақияны безендіру. Енді оқушылар осы мәтіннің ішінен дауысты у дыбысының асын бір сызықпен, дауыссыз у дыбысының асын екі сызықпен сызамыз. Бірінші әшекейлеу деген сөзде у дыбысы дауыссыз дыбысқа жатқандықтан, оның асын екі сызықпен сызамыз. Келесі тігу деген сөзде у дыбысы дауыссыз дыбысқа жатады, сондықтан оның асын бір сызықпен. Алуан деген сөзде у дыбысы дауысты дыбысқа жатқандықтан, оның асын бір сызықпен. Және безендіру деген сөзде у дыбысы дауысты у дыбысына жатады, сондықтан да оның астында бір сызықпен сызып шығамыз. Сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. 16-шы жаттығуда кесте берілген, кестені тиісті сөздермен толықтырып жаз. Бірінші дауысты у дыбысына жататын сөздерді жазып шығамыз. Оған жазу, айту, бару, көру, сурет, аққу деген сөздер жатады. Келесі екінші бағанда дауыссыз у дыбысына жататын сөздерге уақыт, тау, қауын, дауыс, ауа, тауық деген сөздер жатады. Мінекей оқушылар осы берілген кестені тиісті у дыбысы бар сөздермен толықтырып жазып шығамыз. Ал енді оқушылар, осымен берілген сабағымыз аяқталды. Егер де сабақ ұнаған болса, каналға міндетті түрде тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар.